қазақстандық құқық қорғаушы Бақытжан Төреғожина батыл әйел халықаралық сыйлығымен марапатталды. Марапаттау рәсімі 8 наурыз күні Вашингтондағы Ақ үйде өтті. During political unrest in Kazakhstan, which resulted in deaths and credible reports of torture, longtime civil rights advocate Бақытжан Төреғожина used phone calls. Бақытжан Төреғожина 25 жыл бойы адам құқығын қорғаумен айналысып келеді. Өткен жылдан бастап, қаңтардағы оқиғадан жапа шеккендерге көмек беріп, ақпараттық құжаттаумен шұғылданып жүр. Ал батыл әйел сыйлығы 2007 жылдан бері кәсібін адал атқарып қайраткерлік көрсеткен қыз-келіншектерге беріледі. Бүгінге дейін 80 елден 180 әйел иеленген. Соның үшеуі қазақстандық. 2018 жылы адвокат Айман Омарова, 2020 жылы Сайра Гүл Сауытбай марапатталған. Осы тұста үш бірдей азаматымыздың аталған сыйлықты алуы қуанатын дүние ме, әлде ойлантуы тиіс пе деген сұрақ туады. Өйткені бұл гендерлік теңдік пен әйелдер құқығын қорғаушыларға берілетін марапат. Демек, әйел құқығы көп бұзылатын елдердің сыйлықты алу ықтималдығы жоғары. Ал қазіргі қазақ елінің қоғамдағы орны қандай? Ресми мәліметке сенсек, өткен жылы Біріккен ұлттар ұйымының гендерлік алшақтық индексі рейтингінде Қазақстан алдыңғы жылдан 15 саты көтеріліп, 146 елдің ішінде 65-ші орынға тұрақтаған. Бұл гендерлік даму саласындағы реформалар нәтижесі, деді жауаптылар. Сондай-ақ, мемлекеттік қызметтегі әйелдер үлесі 2010 жылы 52.7% болса, былтыр 55.4%-ға жеткен. Бірақ бұл да аса қуанатындай цифр емес. Неге екен, сюжеттен естейсіз? Соңғы жылдары мемлекет тарапынан әйелдердің кәсіппен айналысуына, сүйіктісімен шұғылдануға жағдай жасалып келеді. Бірақ әлі де түйінін таппаған бір мәселе – тұрмыстық зорлық зомбылық. Статистика бойынша соңғы 3 жылда күйеуінен әлімжеттік көрген әйелдер саны 25%-дан асқан. Мұның себебі неде? Жалпы қазіргі Қазақстан қоғамындағы әйел мәртебесі қандай? Амангелді Сейтханның сюжетін көрейік. Мұхтар Әуезовтің «Қорғансыздың күні», «Қаралы сұлуы», Жұмабаевтың «Шолпанның күнәсі», Жүсіпбектің «Ақтілегі» мен Бейімбет Майлиннің «Күлпәші», Мүсіреповтің «Ұлпаны». Бұлардың қай-қайсы да қазақ қоғамындағы әйел тағдырын суреттеп, әйел бейнесі қандай болу керегін айшықтайды. Алайда осы шығармаларда жазылғандай қазақ қыздарының өмірі қазір өзгерді ме? Мұхтар Әуезовтің ең алғашқы мақаласы «Адамдық негізі әйел» деп аталады. 1917 жылы жазылған. Оның ішінде бір сөз бар. Әйел болсам десең, бесігіңді түзе деп. Қаншама мінбеге шығып сөз сөйлеушілер, жиналыстарда баяндама жасаушылар Әуезовтің сол мақаласының осы сөйлемін жұлып алады да, ар жағын айтпайды. Оның ар жағы, бесігіңді түзейін десең, әйелдің басындағы тағдыр тарихиятын түзе. Бұл келіншектің Астанадағы дағдарыс орталығына келгеніне бір ай. Төрт баланың анасы жолдасымен 7 жыл тұрып ажырасқан. Олардың үйі де жұмысы да болған. Күйеуі ішімдік ішпеген. Бірақ мені шаршатқаны пікіріме құлақ аспауы дейді. Сен ерек күндірлігіне араласпа, мен өзімден өзім шешем деген сияқты болды. Кекілжін көбейіп кетті, оның үстіне қаржылай кәдімгідей мәселеміз көбейіп кетті. Сол себепті қол көтерді. Орталыққа жылына орта есеппен 200 әйел келеді. Басым көпшілігінде осындай жағдай. Сен әйелсің, әйел адам екінші орында болу керек, ер адам айтқаны заң. Ол жерде мысалы әйел адам шыдап жүре береді соған. Мұнда әйелдер 6 ай болады. Осы уақытта оларға психологиялық көмек беріледі. Ал психолог Ержан Мырзабаев негізі әйелді емес, ерлерді тәрбиелеу керек деген пікірде. Егер әйелге сол алған травмадан шығу үшін қысқа мерзімде қажет болатын болса, сол травманы жасаған, агрессия көрсеткен ер азаматқа психолог көбірек қажет. Психологтың сөзін адвокат Айман Омарова да қостады. Оның ойынша тұрмыстық зорлық-зомбылыққа жазаны күшейту қажет. Зорлық-зомбылық деген ол қылмыс. А бізде әкімшілік жаза. Соның өзі менің ойымша гендерлік баланс жоқ деген сөз. Қағазда жазылған заңдылықтар іс жүзіне келген кезде сақталмайды. Қарапайым бір мысал. Бізде адамды ұру қылмыс па қылмыс. Бірақ күйеуі әйелін ұрған кезде, әйел полиция шағымдаған кезде полиция қызметкерлері не дейді? Не аласың? Күйеуің ғой. Әйелдердің құқығын талап етуге кедергі келтіретін нормалар да бар екен. Зорлық болған кезде әйелден сондай қол қаталады да, жалған көрсетім бермеймін деп те сөйтеді. Арызда сондай жауапкершілігі бар да. Енді көп әйел біледі ғой, өтіп кеткен мысалы кейбірі дәлелдей алмай қалса, соны жауапкершілік бар деп көп бермей, көп әйел жазбайды. Негізінде ол да дұрыс емес.
Себебі тергеуші дұрыс тергемейді, немесе квалификациясы төмен болады, соны істі жабады ғой. Сол кезде жәбірленуші тарапынан жалған арыз болды деп шыға келеді. Мәселен, 2022 жылы тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты 100 мыңдай шағым түскен. Алайда олардың 60%-ында жәбірленушілер арыз беруден бас тартып, кінәліге шара қолданылмаған. Бірақ бұл санның өзі шынайы көрсеткіштен алыс, дейді адвокат. Қанша әйел шағымданған жоқ, оны ешкім білмейді. Бірақ біздің тәжірибемізде екінің бірі десек болады. Француздың танымал журналисі, режиссер Ян Артюс Бертранның «Хумен» деп аталатын атақты деректі фильмі бар. 3 сағаттық фильмде әлемнің әр түкпірінен жүздеген адам махаббат, соғыс, дін, адам құқығы жайлы ойларын айтады. 31 минутта қазақ әйелі де сөйлейді. Тыңдап көрсек. 19 жасқа келгенде мені жолдасым сыртымнан біліп танып, қазақтың салты бойынша әке-шешелеріміздің келісімі болған екен, сонымен ұрлап кетті мені. Фильм 2015 жылы шыққан. Оқиға одан да бұрын болған. Мүмкін алып қашу оқиғалары қазір тиылған болар. Оған қатысты статистика жоқ. Себебі Айман Омаров айтқандай, ол деректердің бәрі есепке енбейді. Ал жалпы қазір Қазақстанда 10 миллионнан астам әйел бар. 7 миллионы кәмелет жасқа толған. 4,13 миллионы жұмыспен қамтылған. Заң бойынша әйелдердің жұмыс істеуіне тыйым жоқ. Керісінше, соңғы кезде парламенттегі әйелдер үлесін 30%-ға, мемлекеттің қатысы бар компаниялар басшылығындағы әйелдер санын 30%-ға жеткізу сынды жұмыстар басталған, алайда нәтиже аз. Біздің қоғамда осы өткен 5 жылдың ішінде дәл осы ұғым былай негативтік тұрғыдан қабылданады. Гендерлық теңдік деген ең бірінші ер азамат пен әйел азаматқа бірдей мүмкіндік беру. Бұны шегелеу керек. Және біз әйелдерді көтерген кезде түсінуіміз керек біз. Еліміздің 52%-ы әйел азаматтар. Біз осы 52% жұмыс күшті неге сырттастаймыз? Бізде мысалы, әйелдердің шешім қабылдау деңгейіндегі әйелдердің саны аз екені айтылады. Жалпы санаған кезде бүкіл жоғары биліктегі біздің азаматтарымыздың 9%-ын құрайды. Мемлекеттік қызметте жұмыс істейтін қыз-келіншектер ер азаматтарын әлде қайта көп. Бірақ олардың бәрі мемлекет қызметтің төменгі деңгейінде істейтіндер. Ұзақ жылдар Қазақстан президенті жанындағы әйелдер істері жөніндегі комиссия мүшесі болған Камал Әлпейісова әйелдер саясатқа көп араласса, әлеуметтік мәселелер жеңіл шешілуі мүмкін деген пікірде. Ғылым саласында мысалы біздің Күнсұлу Закария мысалы ковидке қарсы өзінің екпесі бар. Спортта да мысалы ана жақтан ұлдарымыз жеңіске жетіп жатыр, мына жақтан қыздарымыз жеңіске жатыр. Ал шахматта қыздар әлде қайда басым? Депсара Сабаева, Жансая Әбдімәлік, жаңа Динара Садуақасова. Бұл нені көрсетеді? Ақылдылықты көрсетеді. Соны бағалау керек. Стокгольм қаласында болып қайттық. Сол кезде көргенде 30-40% мысалы әйелдер парламент мүшелерге және де шешім шығаратын орындарда да солардың үлестері көп болғандықтан әлеуметтік мәселелерді шешуге мүмкіндік жасалды. Яғни әйелдің басшылық қызметке баруын билікке талас емес, мәселеге екінші қырынан үңілу деп қарау керек. Негізі бұл нәзік те күрделі мәселе. Сол үшін осы аптада Қазақстандағы 10-нан астам қоғамдық ұйым бірігіп, халықаралық аналар алқасын құрды. Сана мен сапаға жұмыс жасасақ дейді. Қаншама аналарымыз кеше көшеге шығып плакат ұстап тұр. Сөйтіп плакат ұстап көшеге шықпай, мәдениетті, жүйелі, сауатты түрде мемлекеттен өз құқығымызды талап ету. Ресми дерек бойынша Қазақстан әйелдерінің орташа өмір сүру ұзақтығы 74 жас, ерлерден 8 жылға көп. Алайда өркениетті елдерде өмір сүру сапасы оның ұзақтығымен емес, азаматтың еркіндігімен өлшенетінін ескерсек, осы сюжетте айтылған пікірлер бұл бағытта көп жұмыс істеу қажет екенін көрсететіндей. Амангел Сейтхан, Апта.